Ассалаумағалейкум, қазақ елі, таңғы көңіл-күйлеріңіз жақсы деп ойлаймын. Ал одан сайын көтере түсу үшін таң хабар ұжымы 2 сағат бойы тікелей эфирде қызмет атқарады. Сәлеметсіздер ме, қымбатты көрермендер. Таң хабар үшін оянып, экран алдына жақындаған көрермендерге қайырлы таң дейміз. Өздеріңізбен қайта жүздескеніме өте қуаныштымын. Тікелей эфир түзгінде Раушан Әріп және Нұрсұлтан Құрман. Сонымен күнтізбеде 7-ші қараша, бұл апта ғылым мен бейбітшіліктің халықаралық апталығы. Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы саяси комитетінің 1988 жылғы қарашаның 8-ндегі 43-ші сессиясының бастамасы бойынша жыл бойы осы күні атап өтіледі. Африка құрлық елдерінде 7-ші қараша ақпарат күні болып жарияланса, көршіміз қырғыз байкерлерімізде ақпарат және баспа күнін атап өтуде. Қымбатты көрермендер, экранға жақындаңыздар, сіздерге бүгін қойылатын сауал мынадай. 15-ші ғасырда өмір сүрген неміс өнертапқышы Йоган Гутенберг нені ойлап тапты? Алматыда желтоқсанның бірінші жылдызында Алматы аренада жыл таңдауы 2018 ұлттық телевизиялық музыкалық жүлденің марапаттау рәсімі өтетінін естеріңізге саламыз. Ал бүгінгі күн сауалына дұрыс жауап беретін көрермендерімізге аталған жүлденің рәсіміне 2 билет сыйлаймыз. Сондықтан сұрақтың жауабын білсеңіздер хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 70-10-10, Астана қаласының коды 71-72. Және Инстаграм әлеуметтік желісіндегі парақшамыз тек сіздер үшін жұмыс істеуде. Пікір жазыңыздар, хабарласыңыздар. Енді алғашқы қоңырау келіп түскенше, бүгінгі күн райымен танысып алайық, және екеуміз шай ішіп кішкене оянып алайық, Шыраушан. Бізбен бірге болыңыздар. 7-ші қарашаға арналған ауа райы болжамы. Ақтауда күн ала бұлтты, күндіз 9, кешке 4 градус жылы. Ақтөбеде күн құбылмалы, күндіз 2 градус жылы, түнде 2 градус суық. Атырауда күн ала бұлтты, күндіз 5, кешке 1 градус жылы. Жезқазғанда қар жауады, күндіз 3 градус жылы, түнде 2 градус суық. Көкшетауда қар жауады, күндіз 0, түнде минус 2. Қарағандыда қар жауады, күндіз 0 градус, кешке 4 градусқа дейін салқындайды. Қостанайда күн ала бұлтты, күндіз 1 градус, кешке 2 градус 0-ден төмен. Қызылордада күн шуақты, күндіз 8 градус жылы, түнде 3 градусқа дейін күн суытады. Оралда күн ала бұлтты, күндіз 4, кешке 2 градус жылы. Өскеменде қар аралас жаңбыр жауады, күндіз 1, түнде 2 градус 0-ден төмен. Павлодарда қар жауады, күндіз 1 градус жылы, түнде 1 градус суық. Петропавлда қар жауады, күндіз 0 градус, түнде минус 2. Семейде қар жауады, күндіз 1 градус жылы, түнде 2 градус 0-ден төмен. Талдықорғанда жаңбыр жауады, күндіз 6, түнде 1 градус 0-ден жоғары. Таразда нөсер күтіледі, күндіз 3 градус жылы, түнде 4 градус 0-ден жоғары. Өскеменде күн шуақты, күндіз 11 градус, түнде 4 градус жылы болады. Шымкентте жаңбыр жауады, күндіз 9, кешке 6 градус 0-ден жоғары. Алматыда жаңбыр жауады, күндіз 6, кешке 3 градус жылы болады. Астанада қар жауады, күндіз 0 градус, түнде 3 градус аяз. Қайырлы таң, қайырлы таң дейміз бізді жаңадан тамашалап отырған көрермендерімізге. Және Раушан, бүгінгі күннің суретін көрсеттің келеді саған. Көрсетші. Ондай да бізде бар екен, бүгінгі күннің сауалы бар болушы еді. Енді бүгінгі күннің суреті экранға назар аударшы, қара. Так. Сонымен бұл суреттегі жандарды таныдың ба, Раушан? Әрине. Бұл Күләш Байсейітова және оның жолдасы қасындағы. Яғни Қаныбек Байсейітов ағамыз. Дұрыс, дұрыс. Жібек пен Төлегеннің рөлін ойнаған кездері ғой. Дәл таптың, Раушан, бұл суретті көрсеткен себебім осыдан 84 жыл бұрын, яғни 1934 жылы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында Қыз Жібек опералық шығармасының алғашқы қойылымы өтті. Басты партияларды Күләш Байсейітова өзің айтқандай, Қаныбек Байсейітов, Манарбек Ержанов орындады. Либреттоны белгілі драматург және жазушы Ғабит Мүсірепов, ал музыкасын Евгений Брусиловский жазды. Екі жастың мөлдір махаббаты, лиро-романтикалық сазбен өрбеген операда ұлттық вокалдық және аспаптық шығармалар. Халық композиторларынан Үкілі Ыбырай, Мұхит, Жаяу Мұса, Тәттімбеттің әңгілері
молынан қолданылды десек болады. Гәкку, Айғара көк, Аққым тағы да басқа халық әндері кейіпкерлердің бейнелерін ашып, шығарманың ұлттық бояуын қанықтыра түсті. Қыз Жібек операсының қойылуы ұлттық мәдениет тарихындағы айтулы оқиға еді. Ал 1935 жылы дәл осы театр сахнасында 7 қараша күні Бейімбет Майлиннің либреттосы бойынша Евгений Брусиловскийдің Жалбыр операсы қойылды. Қазан мемлекеттік академиялық опера және балет театры талай дарынды жандарды жарқ етіп, жұлдыз болуына да үлкен септігін тигізді десек, артық айтқанымыз емес. Сөзіңе қосылам, ал қазір бізде жұлдызнамайдары назарларыңыз экранда болсын. Бірге көрейік. 7 қарашаға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, бүгінгі күн қызықты жаңалықтармен өміріңіздің сәнін келтіреді. Белең алатын оқиғалар сіздің бастамаңыз арқылы өрбімек. Қолыңыздан келетін істі жетілдіріп, өміріңізге өзгеріс енгізуге ұмтылыңыз. Торпақ, күн барынша қызықты әрі сәтті өтпек. Сіз айналаңызда болып жатқан оқиғаларға шын көңілмен қызығушылық білдіріп, қоғамдық өмірде белсенді боласыз. Егіздер, бүгін аңдамай сөйлеген ауырмай өлет демекші, өзіңіз тауып алған қиындықтармен күресуге тура келеді. Ішкі жан дүниеңіздің мықтылығының арқасында айналаңызда болған оқиғаларды жеңесіз. Шаян, құпия істер мен жеке өміріңізге қатысты шаруалар сіздің өміріңізде маңызды рөл атқармақ. Мазалап жүрген мәселелердің шешімін тауып, көңіліңіз орнына келу ықтимал. Арстан, сіздің аяқ астынан бастаған ісіңіз сәтті болады. Бүгін қарыздарыңызды таратып беріп, ұнамайтын адамдардан алыстағаныңыз жөн. Дизайнға назарыңызды көбірек аударғаныңыз абзал. Бекеш, бүгін күш-қуатыңыз төмендеп, миға келіп түскен ақпараттарды қорыта алмай қалуыңыз ықтимал. Барынша сабыр сақтап, айналаңыздағы адамдармен дұрыс қатынасуға тырысыңыз. Таразы, сізді бүгін романтикалық кештер күтуде. Осы уақытқа дейін жасаған еңбегіңіздің жемісін көріп, достар мен жақындарыңыздың арасында беделіңіз өсуі мүмкін. Жақындарыңыздың жүрегін ауыртып алудан сақтаныңыз. Саршаян, табиғатта болып жатқан құбылыстар сіздің денсаулығыңызға қатты әсер етуі мүмкін. Қарыздарыңыздан құтылып, керек емес заттарды лақтырып тастағаныңыз абзал. Мерген, бүгін әдемі кештер мен маңызды кездесулерге баруыңыз мүмкін. Болашаққа жоспар құрып, достарыңыздың ортасында демалуға қолайлы уақыт болмақ. Жақындарыңызбен ренжісіп, сөзге келуден сақ болыңыз. Тавешка, бүгін болашаққа деген жоспарларыңызды құрып, алға ұмтылуға қолайлы күн. Жаңа істі бастамас бұрын, ой елегінен өткізіп, ақылдасып шешіңіз. Суқиғыш, бүгін таңертең көңіл күйіңіз болмай ауыр өтеді. Көре алмайтын адамдар соны пайдаланып, аяңыздан шалуы мүмкін. Сақ болыңыз. Балықтар, ең бастысы өзіңізге деген сенім. Алдына мақсат қойған адамдар өз қызметінде, оқуында және жеке өмірінде биік белестерді бағындыруы мүмкін. Алматыда өткен түрік кино апталығының ұйымдастырушысы Өнер Кылычтың айтуына қарағанда, түркиялық режиссерлер келесі жылы Шыңғыс Айтматовтың Жәмиля шығармасын фильмге айналдыруды жоспарлап отыр. Түріктер Жәмиланың ғашығы Даниярдың рөліне отандасымыз Әділ Ахметовті лайық көріп отыр екен. Ал кинокартина шынайы оқиға жерісіне негізделгендіктен қырғыз жерінде түсірілмекші. Әділдің өзі түрік режиссерлердің бұл жоспарынан хабарсыз болып шықты. Бұл туралы журналистерден естіген актер қатты таңырқап қалған. Әділ режиссерлерге таңырқап жүрсе, Қайраттың футболшысы Андрей Аршавин Алматы көк базарынан жылқы етін алып жатқан жерінен адамдарды таң қалдырды. Енді қазір соғым уақыты, әрі Қазақстанда тұрып ет жеуді әбден үйренген деп естіп жатырмыз. Естеріңізге салсақ, 5 қарашада Қайрат Андрей Аршавиннің маусым аяқталысымен клубтан шығатын мәлімдеген болатын. Оның елдегі соңғы ойыны 11 қарашада Қарағандылық Шахтерге қарсы өтеді. Келіңіздер, жанкүйер болыңыздар. Онысы өкінішті болған екен. Әрине, енді 3 жылын арнады ғой Қазақстандық футбол, 3 маусымын. Спорт жаңалықтарын одан ары жалғастырсақ, Ақтөбе облысының әкімі Бердібек Сапарбаев 2018 жылғы әлем чемпионатында күміс жүлдені еншілеген еркін күрес балуаны Нұрислам Санаевпен кездесіп, оны жеңісімен құттықтады. Енді кездесу барысында спортшыға облыстық грек-рим, еркін күрес және әйелдер күрес федерациясы атынан 2 бөлмелі пәтер кілт берілді. Қуанышты жаңалық, осыны қолда көрген спортшыларды. Естеріңізге сала кетейік, Нұрислам Санаев олимпиадалық салмақта әлем чемпионатының күміс жүлдесін еншілеген алғашқы еркін күрес балуаны. Санаев Токио қаласында өтетін 32-ші жазғы олимпиада ойындарына қатысуды жоспарлап отыр. Енді алтынға да лайықты өнер көрсетті, сәттілік жетіспеді соңғы секундтарда. Қымбатты көрермен, сәрсенбінің таңы сіз үшін қызықты әрі пайдалы өтсін. Қазір бізде таңғы жаттығу, кәнекей денемізді қыздырып, спортпен шұғылданайық. Біздер жасайық.
достар, бүгінгі таңғы жаттығымызды преске арнаймыз. Ол үшін бізге керегі коврик. Аяғымызды иықтың арасына қойып, астыға түсеміз. Қолдарымызды басымыздың артына айқастырамыз. Терең дем алып, тыншығарған кезде престің үстіңгі бөлігіне арнаймыз. Ал кеттік. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті иықтарымызды көтереміз. Сегіз. Престің астыңғы бөлігіне арналған жаттығу аяғымызды көтеріп, тейбл-топ позициясына қоямыз. Қолымызды түсіреміз. Кезек-кезек аяғымызды жерге қарай түсіреміз. Ал кеттік. Бір, оң аяқ, екі, үш, төрт. Кішкене қиындау опциясы аяғымызды жазамыз. Бес, алты, жеті, тамаша. Аяқтарымызды түсірейік. Планкаға тұрамыз. Оң және сол планка. Бір аяғымызды жазып, қолымызды үстіге қарай көтереміз. Үйлеріңізде уақыт болса, планкаларды бір минуттан жасау керек. Кем дегенде бір минуттан үш подход. Жақсы. Тұрамыз. Кезек-кезек тіземен жұмыс істейміз. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз. Тамаша, қолға көтерілеміз. Бір, екі, қайттан астыға түсеміз. Үш, төрт, бір, екі, үш, төрт. Бұл оңай емес, бірге жасаймыз тағы да. Соңғы рет. Бір, екі, үш, төрт. Қолымызды көтереміз. Шынтақтарымызды түзеп, иығымызды артқа. Тағы 15 секунд тұрамыз. Тамаша. Ал, достар, мен көрсеткен жаттығуларым, ол кішкене-кішкене. Үйде уақыттарыңыз болса, бұны бір минуттан жасаңыздар планкаларды. Әр жаттығуды 15-20 реттен қайталайсыздар. Осымен жаттығу аяқталды. Бәріңізге рахмет. Сау болыңыздар. Раушан, жарықтар қайда кеткен? Мен әдейі өшір. Бұл не өзі қайсасқаны, Раушан? Мен әдейі өшір қойдың. Не жоспарлап отсын, Раушан? Қазір жоспарымен бөлсем. Білесің бе, Нұрсұлтан, бүгін үнділіктер Дивали мерекесін атап өтіп жатыр. Яғни, отты күн деген мағынаны берет. Олар үшін бұл күн кәдімгідей ерекше мереке саналады. Осылайша майшам жағып, өмірдегі ақ пен қарамен күреседі, білесің бе? Үйлеріне, көшелерге кішігірім от жағып, небір пәле жаладан құтылмақ болады екен. От көптеген елдерде негізі осында пәле жаладан сақтанудың жолы, тазарудың жолы десек те болады. Мен басқа нәрсені ойлап отырмын, неге бүйтіп жатыр бүгін деген сияқты. Негізінен сен көп үндің сериалдарын көп көрген сияқтысың. Көргенмін кезінде, уақытым бар кезде. Жарық жақ шы одан да. Жарық жағайық. Ондай күн біздің қазақта да күнде бар, ауылдағы апама бар. Ауылдағы апамыз алас-алас пәледен қалас деп барлық осындай пәле жаладан аластап жіберуі мүмкін. Және 100% оған мен саған кепілдік берем, сенем. Апам болса ешқандай дивали-сивали демей, кәдімгідей оны күнде жасап жүрген үрдісі десек те болады. Ой, үнділіктер кәдімгідей мейрам қылып тойлайтын күнді сен ойын қалжыңға айналдырып жібердің ғой. Жарайды, оған сенбесең, сандарға сенетін шығарсың ең болмаса. Қымбатты көрермен. Сандарға сен қалдық қос, бағдарлама жүргізгесі десің. Дәл қазір кезекте нумерология айдары. Қайырлы таң, бүгін қарашаның жетісі сәрсенбі. Күн саны екі. Қазақ халқымызда 3, 7, 9, 40 сандарын қасиетті деп санап, 7 санын киелі деп таныған. Сандар әлемді басқармайды, бірақ бағыт-бағдар беріп, сізге көмектеседі. Бүгінгі күннің энергетикасына келетін болса, Қырғызстан, Африка және тағы басқа елдерде ақпарат күні деп аталуда.
Бүгін дүниеге физик, химик Мария Кюри, және де атақты Шапаев романның авторы Дмитрий Фурманов дүниеге келген. Өзіміздің, еліміздің атақты әншісі, термеші, өнер қайраткері Мейрамбек Беспаевтың да туған күні. Құттықтаймыз! Бүгінгі күннің саны екі болғандықтан топтық жұмыс, командалық жұмыс сізге жақсы жемісін бермек. Күндеріңіз сәтті өтсін! Күнтізбеде 7 қараша. Осыдан 83 жыл бұрын медицина ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ғылым академиясының корреспондент мүшесі, Халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Жаңалық Әбдірахманов неге келді? Сондай-ақ дәл осы күні жазушы Ахмет Өтен, ғалым геология-минералогия ғылымдарының докторы, профессор, Қазақстан ұлттық ғылым академиясының академигі Сұлтан Мәжитұлы, жазушы Асылғазы Мейрам және парламент мәжілісінің депутаты Сауытбек Әбдірахманов пен Жанат Жарасовтың туған күндері. Туған күн иелерін шын жүректен құттықтаймыз. Сен өте танымал тағы бір адамды туған күнімен құттықтауды ұмытып кеттің. Бүгін ба? Иә. Мен үшін Сауытбек Әбдірахмановтан басқа танымал адам жоқ. Жақсы, ал кімді ұмытып тұр екен? Ол үшін бүгінгі күн видеосын тамашалап алсақ екен. Бүгінгі күн видеосы бар ма? Иә. Ал көрейік. Тоқтататын нәрсе емес қой. Ой жаным ау, сезім деген лағып жүрген әлгі ауыздықсыз ат секілді емес қой. Сезім де тәрбиелі болу керек, ол да жүрекке бағыну керек. Енді қоштасқанымыз сандуғашқа да маған да оңай тиіп тұрған жоқ. Тағдыр солай болса не шара. Қайран күндер кешегі, сайран күндер кешегі, көрген түстей көңілде қалайша көшеді. Бақытыма балаған, шарқы қайық санаған, жан серігім жалғанда, сен едің қалаған. Қиялғаным, қимадым, қиладым, ау қиладым. Есімізге түсіп отыр, 2001 жыл сол кезде қалың көрерменге жақын таныс, сүйікті бағдарламалар ұят болмасындағы Мейрамбек пен Сандуғаштың тамаша ерекше дуэтті орындауы. Бұл видеоны бекер көрсетіп отқан жоқпыз, өйткені бүгін Қазақстан Республикасының еңбек мәдениет қайраткері, халықтың сүйікті әншісі кімнің туған күні? Мейрамбек Беспаев 42 жасқа толып жатыр. 42. Ойлаңыздаршы, 42. Бірақ әлде болса, мәкен, сол 2001 жылғыдай бір қателеспесек, бір 30-дағы азамат сияқты. Жақсы, Мейрамбек мырзаны шын жүректен туған күнімен құттықтаймыз. Бүгінгі туған күн иелерін барлығын делік таңғы хабардың ұжымының атынан, таңғы хабар бағдарламасының атынан құттықтаймыз. Және біздің қолымызда сіздерге не келеді? Біз тек сіздерге бейне баян ұсына аламыз. Сондықтан Мәдина Сәдуақасова ерекше ән айтып береді әдем әнін біздің туған күн иелерінің құрметіне. Қабыл алыңыздар. Thank you.
Енді қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Сағат тілі қазір 7:22-ні көрсетіп тұр. Тікелей эфирдеміз. Байланыс нөміріміз 70-10-10 және Астана қаласының коды 71-72. Сонымен қатар Инстаграм әлеуметтік желісіндегі парақшамыз тек сіздер үшін жұмыс жасап тұр. Пікір жазыңыздар, қонақтарымызға сұрақ қойыңыздар. 3-ші және 4-ші қараша аралығында Елордадағы Дәулет спорт кешенінде каратэ-до Кёкушинкай KWF деп айтсақ та болатын шығар. Енді ұзақ пікірталас туында жатқан қонақтарымызбен 2-ші әлем чемпионаты және жастар мен жасөспірімдер арасында әлемдік гран-при турнирі өтті. Айтулы шараның салтанатты ашылу рәсімі қарашаның 4-ші күні орын алды. Шараға Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрлігі Кёкушинкай КВФ бүкіл әлемдік ұйымының президенті, ұйымының бас хатшысы қатысты. Дүбірлі додада 26 елден барлығы 28 команда, 900-ға жуық спортшы бақ сынасты. Осы бір байрақты бәсекеде еліміздің намысын қорғаған спортшымыз Азамат Мардонов, жаттықтырушысы Ернар Байділдамен бізге бүгін қонаққа келіп отыр. Азамат, Ернар, қайырлы таң, қош келдіңдер. Көңілге қалай? Жақсы. Негізі бұл бірдебен қараған кезде кешінше сияқты. Сіз ұстаз сияқты, сіз шәкірт сияқты. Негізі құрдасыздар ма? Жоқ, жоқ, жоқ. Жас айырмашылығы бар ма? Жас айырмашылығы бар, 5 жас. Сіз үлкенсіз ғой, 5-тен бәрекелді. Енді қайырлы таң дейсіз біріншіден. Жеңіс құтты болсын. Құттықтаймыз. Құттықтаймыз. Енді сіздерде спортшыларда таңғы жаттығумен, таңғы бір жүгіріспен, кросс деп жатамыз, сонда мен басталатын шығар. Солай басталады. Ано, мен бір сұрайын деген, мен кішкене таң хабар болғаннан кейін, біздің палуандарды, сосын боксшылармен сөйлескен кезде олар салмақ қуып шаршап жүреді. Үнемі салмақ қуып, салмақпен күресіп жүреді. Осы каратэшілерде сондай күрестің түрі бар ма, әлде олар ондаймен қатты ауыра бермей ма? Бар. Әрине бар. Мен осы әлем чемпионатына дайындалған кезде 6 килограмм салмақ қудым. Мәссе, саған 6 келі деген ол. Салмақ тастадым ба әлде? Я салмақ тастадым 6 келі. 6 келі. Қанша уақыт алды ол? 1,5 ай. Қай салмақта өнер көрсеттің? 60 килограмм салмақ. 60 келі. Негізі 60 келі кезілген спорт түріне бір ең қиын салмақтың бірі ау деймін шамасы. Жалпы қарсыластар қалай болды? Қиын болды ма? Мықты қарсыластар болды ма? Қай елдің спортшылары? Жалпы мен 5 бой өткіздім.
бірінші бой тәжік елінің спортшысымен, екінші бой Ресей елінің, үшінші бой Швециямен шықтым. Және төртінші, бесінші бой осы өзімнің қазақ елінің спортшыларымен шықтым. Демек, ол жақта кәдімгідей топтық кезең, ширек финал, жартылай финал барлығы болды. Жартылай финал, финал барлығы. Енді Мырза, енді жалпы жарыс жөнінде айтып өтсеңіз. Жарыста біздің команда жалпы командалар есепті бірінші орын алды деп естіп жатырмыз. Солай ғой. Дайындық барысы қалай жүрді, несімен осы жылы ерекшеленді, несімен өзгелерді біздің спортшыларымыз таң қалдырды. Жарыс негізінде жақсы, жоғары деңгейде өтті. Өткені көптеген әлем чемпиондары, Европа чемпиондары қатысты ол жарысқа. Үлкен-үлкен мықты-мықты спортшылар қатысты. Ресей елінен де, Жапония елінен де мықты-мықты спортшылар қатысты. Соның арқасында үлкен мықты бәсекелес, мықты бойлар болды, жақсы бойлар болды. Қазақ ел спортшылары да жақсы, жоғары деңгейде болды. Ересектер арасында Қазақстан құрамасы 4 алтын, 2 күміс, 7 қола медаль алды. Екінші күні ересектер үлкендер арасында. Жалпы есепте, командалық есепте Қазақстан құрамасы Ресей мен Жапонияны артқа тастап, бірінші командалық есепте бірінші орын алды. Жалпы менің бір түсінгенім, дәл осы спорт түрінде осы үш ел ау демек көш бастап жүрген. Иә, негізінде. Неге екінші әлем бірінші? Демек, жас спорттың тұрма қалай сол кезде екінші өткізіліп отыр. Бұрындары әлем чемпионаты өтпеген ба? Біріншісі болған Токио елінде, Японияда. Бізде екіншісі әлем чемпионаты. Бұл жас спорттың тұрма сол кезде әлем чемпионаты екінші өткізіліп отыр. Мысалы, кейде біз білеміз ғой. Жасөспірімдердің арасында ма? Екінші өткізіліп отыр. Иә, солай айтсақ та болады. Негізінде оның алдында гран-при, сол әлемдік гран-при, сондай жарыстар болып өтті. Иә, әлем чемпионаты екіншісі болды. Жалпы осы спорттың түрінде мен бір байқаймын, енді медальдар көп сарапқа салынады, ерекше әртүрлі түрлері бар ау деймін, мысалы бір спорттың түрінде, яғни әдіс тәсілдер көрсетеді, екінші жекпе-жекке шығады, солай ма, әлде бұл жерде тек қана жекпе-жек бар? Жоқ, бізде каратэ, кумитэ және ката дейді. Ката, иә, пумзе дейді таэквондода, қателеспесем. Иә, иә, екі деңгейде, екі неде болады. Ол кешегі әлем чемпионатында екі неде де болды, катадан да, кумитэден де. Кумитэ төбелес, ката ката ол өнер көрсету, әдіс тәсілдер көрсету сол жағынан. Біздікілер қайсыдан жақсы? Кумитэден бе? Кумитэден, кумитэден жақсы. Катадан жапондықтар ау деймін шамас. Жапон, Ресей жақсы өнер көрсетті оларда. Студиямызға осындай марапаттарыңызды, медальдарыңызды алып келіпсіздер. Бұл қандай жарыс түрінен? Соңғы жетістіктеріңіз ғой. Иә, но соңғы жетістіктер. Ұлттық біріншілікті көріп тұрмыз, артынша Астанада өткен, екінші анау 4-3-ті болса жақында өткен жарыстың. Иә, жақында, әлем чемпионы. Өзгелері? Чемпионат Азии бар ол жерде, Ресей қаласында. Осындай азамат сияқты чемпион атану үшін қанша уақыт дайындалу керек? Бізде жалпы қызығушылардың саны көп па? Осында осы спорт түрінде. Иә, Қазақстанда көп, жақсы дамып жатыр қазір. Қанша жыл болды сіздің қатысып жүргеніңіз? Мен қатысып жүргеніме 8 жыл болады енді. Неше жыл? 8 жыл. 8 жылдың ішінде 10 жасымнан бастап қатысқан. Әлем чемпионы деңгейіне жетті. Нәтиже бар. Жалпы енді келесі әлем біріншілігі қай жақта өтеді? Ол әлі белгісіз. Әрбір 1 жыл сайын өтеді ме? Ол жайында белгісіз әлі. Келесі қай қалада, қай елде болатыны. Жақсы. Менің бір түсінгенім, дәл осы каратэ деп жатамыз ғой. Ақыры 2020 жылы Токиода өтеді. 22 жылы қателеспесем, Токиода олимпиада ойындарына каратэнің бір түрі кірді деп жатыр. Осы кішкенің көрермендерге түсінікті болу үшін каратэнің қай түрі көрді? Әлде барлығы жалпылама бірдей каратэ болып кете ме, қалай өз? Жоқ, ол каратэнің каратэ-до шотакан деген версиясы сондай несі кірді. Сол жақтарынан. Демек, Азамат, енді сені бұл жаққа барып, бағын сынап көруге мүмкіндік бар шығар енді қатысып? Жоқ, ол жаққа бізге жоқ. Олардың ережелері басқаша. Олардың сәл басқаша ережелері. Мысалы, біз сияқты енді кішкенің көрермендерге кейде осы каратэні көріп отырып, бір әдіс тәсіліне таңғалам, ол сіздерде ме, әлде сол шотоканда ма? Бетте нұрма тек қана осы, тек іш жақтарды, кеудеден төмен тұстан ұрып жатады бір-біріне әбден жақында. Бұл қай спорт? Сол біздің спорт. Сіздерде ол? Бізде. Ол енді кәдімгідей дайындықты қажет ететін сияқты, өйткені престі қажет ететін сияқты. Қаншалықты ауыр соққылар тек қана, мысалы біз көреміз Головкиннің өзі. Жай ғана бір ұрғанның өзі сол жерден спортшылар нокаут алып жатады. Сіздерде ол әрбір секунд сайын аласыздар ол ұлдарды, мысалы.
Қандай жаттығу түрін жасау керек ондайға дайын болу үшін? Бізде тренировкада ғой жалпы. Набивка деген болады. Денені соған жаттықтырамыз күнде тренировкадан кейін. Сол? Мысалы, Ернар, мысалы, сіз өзіңіз жас бапкерсіз. Неше жыл болды бапкерлік айналысып жүргеніңіз? Сол бұйырса 9 жылдай болады ғой. 9 жыл мысалы. Демек, карате спорт түрінде тәжірибе маңызды, жастан көрі. Мысалы, біз кейде үйреніп қалғанбыз ғой, бапкер деген ол кәдімгі үлкен бір жастағы азамат мұрты бар, кәдімгі қолында папкілері бар деген сияқты. 9 жыл болды айналысып жүргеніне. Бапкерлікпен, мысалы бапкер деп айта алмайсың, сырт көзге қараған, бірақ жетістіктеріне қарасаң, енді бапкерлігіне ешқандай күмән жоқ. Бапкер болу үшін қандай қадамдарын өту керек осы каратэде? Ең бастысы желание ғой, ең бастысы талпыныс, мақсат, сол мақсатым болса алға қойған. Сол мақсатқа жету үшін, мысалы әлем чемпионатына жету үшін көп дайындықты жұмсадық, қолымыздан келгенше барлығын. Ол нәтижесі жақсы болды, осы нәтиже. Осы нәтиже жеттік. Біздің елімізде жалпы осы спорттың түріне қолдау қаншалықты деңгейде? Жақсы деңгейде ме? Әлде тағы да осылай спорт түрін дамытуды қажет ете ме? Жақсы көмекте жақсы. Жақсы дамуда жатыр барлығы. Жалпы жаттығудың кезінде немесе бір қандай да бір жекпе-жектердің уақытында ауыр жарақат алатын кездер болды ма? Жарақат алатын спорт түрі ме? Әлде мысалы қауіпсіз спорттың түріне жата ма? Жарақат болады, неге жаңағындай соққылар тиіп атқанда болады ғой, жай соққы емес. Ондай соққылар кейінде болады енді. Каратэ көбінесе төзімділік үйретеді да, төзімділік, шыдамдылық. Кім шыдамды, кімнің шыдамы жақсы, ондай ауыр соққыларды көтеру оңай емес. Сол болады енді. Біздің студиямызға хабарласып жатқан көрермен бар екен. Қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Алло? Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Есіміңіз қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Астана қаласынан, есімім Әсем. Әсем, жақсы. Сіз біздің қонақтарымызға сұрақ қойып отырсыз. Қонақтарға сұрағым бар. Қандай сұрақ? Жеңістері құтты болсын. Қашаннан бастап осы спорт түріне келдіңіз және осы спорт түрі немен ұнайды деген сұрағым бар. Жақсы, енді біздің қонақтарымыз осы сұраққа жауап беріп қойған сияқты, 10 жастан деп жатыр, 9 жыл деді. Және екіншісі, несімен ұнайды? Несімен ұнайды сізге бұл спорт түрі? Мен өзім кішкентай кезімнен осы спортқа қызықтым. Сондықтан шығар, мен үйдегілер рұқсат бермейтін маған тренировкаға баруға. Мен сонда да осы тренировкаға барып. Қазір енді қолдайтын шығар? Қазір қолдайтын, жетістіктерге жеткен соң. Біз анау, қателеспесем, Жан-Клод Ван Даммның фильмдері бар. Сол жақта комитэ деген сөзді естіп жатамыз. Сол спорт түрінен кезінде де, мысалы, жекпе-жектер өтеді. Ой, рахмет, тыңдап тұрған екен. Осы спортшы, мысалы, кейде білеміз, джиу-джитсумен айналысып жатқан азаматтар кейін UFC-ге барып өнерлерін көрсетіп жатады. Мысалы, әуесқой боксшы, кәсіпқой боксқа барып жатады. Ал дәл осы каратэ түрін меңгерген азамат өскен сайын, үлкен биік белестерді бағындырған сайын, қандай межелерді бағындыруы мүмкін тағы да? Қандай рингтерге, алаңдарға баруы мүмкін? Біз оларды, мысалы, сол ережесіз жекпе-жектен, UFC сияқты спорт түрлерінен көре аламыз ба? Көре алатын шығармыз, қазір айта алмаймыз. Көп спортшылар бар, ондай шығатын, көрсететін, өздерін әрі қарай дамытатын. Бізде де бұйырса енді азамат ересектер арасында ауысады. Ересектер арасында уже енді әлем чемпионы ересектер арасында да болған қалаймыз. Әлем чемпионы ересектер арасында. Жақсы, рахмет енді. Өткенде Нұрсұлтан есінде ме? Джиу-джитсу ма? Жоқ. Спортшы қызымыз келіп, бір қорғаныс тәсілдерін көрсетіп еді оған. Бүгін енді азамат келіп отырған өзіңе көрсетіп өтсе, бір қандай да бір қорғаныстың әдіс тәсілдерін. Қыздарға керек қой мүмкін? Қыздарға көрсетші. Жақсы, онда азамат бізге бір әдіс тәсілдерді көрсетсе, қорғаныс түрлерін. Алло, өзіңіз. Әсіресе таңертең ерте жұмысқа баратын азаматтар немесе кезінде таеквондомен айналысқаныңыз бар еді 2 жыл. Ұмытып қаптық қой, папа кейіпті. Прям болды, әр спортшының өзім, мысалы, менің өзім жақсы көретін соққым.
Жоқ, жақсы таптым. Левитке ұстағанбыз ғой біз лақ десем. Дәл осылай не? Мамаша Гери Джодан дейді бұны. Айналып тебеміз. Екіншісі жарыста мысалға көбінесе біз неге бүйрек тұсқа жұмыс істейміз нарақа? Иә, әсіресе бүйректе ғой. Мен тұрайын ба? Иә. Көбінесе мен осы соққын жақсы көремін мысалы. Чудан дейді бізде. Чудан. Қалай Чу? Чудан. Мамаша Гери Чудан. Чудан. Жақсы, жақсы. Одан кейін мысалы қолмен соққа, қолмен соққан кезде міне ішке солнышко дейді. Мынадай енді дұрыс. Жүз соға болады және астан соға болады. Көріп отырсың ба, Раушан, жаттап ал. Біреу тиісті чудан дейсің. Және де өзіңізге адам жақындатпауға, дистанция ұстауға, ара қашықтық сақтауға міне майя гери деген ұлдар бар. Майя гери деуге болады. Кез келген адам. Мынау енді жаман соққа екен енді кәдімгі ойламаған жерде. Солнышко дейді адам, солнышкоға прям. Қиын, иә. Ара қашықтық сақтауға, ұлдар тигізбеуге, солнышко майя гери деуіңізге болады. Көрдің ғой? Жақсы. Тағы да біреу енді ең жиі қыздарға шы мысалы. Қыздарға мысалға. Көбінесе тисіп келе жатыр да Раушан. Иә, тисіп келе жатсам иә. Өзіңді ойласаң, кеңгері деген. Кеңгері, кеңінен гери. Кеңгерісің ғой, жақындатпай. Азамат, сен аяп тұрсың ғой, бүкіл өнеріңді көрсетпейін. Қалай аяп тұрсың, таң атпай мен кеңгері алдым дейді. Өзіше бір қолына микрофон ұстап алыпты. Жақсы. Көрдің ғой, жақындатқан кезде кеңгері жасайсың. Тізеңді жаттықтыра бер. Енді барынша біз Азамат пен Ернарды көргенімізге қуаныштымыз. Жеңістерің шын мәнінде ел үшін маңызды, ел спортына маңызды және жасөспірімдерге өздеріңіз сияқты өсіп келе жатқан тамаша үлгі деп білеміз. Жетістіктерің көп болсын. Чемпион шәкірттеріңіз көп болсын. Және өздерің де үлкен ересектерге өтіп жатыр екенсің. Сол жақта да биік белестерді бағындыра бер. Ұстаздан шәкірт озады дейді. Демек мынау ұстазды үлгі тұтатын мықты чемпион шәкірттерің көп болсын. Рахмет. Келіп тұрыңыздар. Рахмет. Ал біз кезекті бейне материалға береміз. Алаш туы астында күн сөнгенше сөнбейміз. Енді ешкімді алашты қорлығына бермейміз. Елордамызда алаш қозғалысы туралы сыр шертетін «Алаш туы астында» атты деректі фильмнің көрсетілімі өтіп жатыр. Оған көрермен болып Таң хабар арнасының тілшілері біз де келдік. Деректі фильмнің ерекше сәттері мен көрерменнің әсерін білейік. Тарих туралы сыр шертетін туындыға жиналған елдің танымал адамдары мен көрермен қарасы көп. Тұсаукесер алаңында әдемі күйлер ойналып, көрерменді фильмнен бұрын рухтандырып жатқандай көрінді. Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы тұсаукесерге қатысып, кешті өз ашты. Сонымен бірге әрине түсірілімнің тобының азаматтарына да рахмет айтқым келеді. Сіздерге рұқсат етсеңіздер, тікелей осы алаш қозғалысының қатты елдің алдына шығуына өз әсерін тигізіп жүрген еліміздің белгілі азаматы депутат Азат Перуашты шақырғым келеді. Неге десеңіз, азекеңдер алаштың қаншама кітаптарын шығаруына себепші болып жатыр. Сонымен қатар алаш қозғалысының 100 жылдығының жоғары мәртебесіне өтуіне де тікелей асылып жүрген азамат. «Алаш туы астында» атты фильмі «Оян қазақ», «Жарияланбаған автономия», «Қатерлі өткел» атты үш бөлімнен тұрады. Фильм алаш астанасы болған Семей, Мәскеу, Санкт-Петербург, Уфа елдерінде түсірілген. Осы жерлерден түсірім жүргізу үшін арнайы аккредитация алу үшін бір жылдай уақыт жоғалтқан кездер болыпты. Қазақтың мемлекеттігінің негізін салған біздің көсемдердің сол кездегі істеген еңбегі, сондағы тарихи миссиясы туралы осы фильм түсірілді дегеннен кейін арнайы осында келіп отырым. Осы фильмді көріп, әрине бұл халықтың жалпы аңсап жүрген фильмі деп ойлаймын. Мінекей бітті, ойын басталмай жатып шақ деуге де болады. Шақ қойдым. Негізі парсы тілінде айтқан кезде шақ деген сөз парсы тілінде, яғни ханды орнынан тайдыру деген мағынаны білдіреді. Яғни парсы елдің азаматтары шахматты біз ойлап таптық десе, онымен енді Үндістанның азаматтары
үндістандықтар келіспейді. Олар, олардың айтуы бойынша Ганга жағалауы енді. Ганга жағалауындағы Чатуранга деген ойын деп айтып жатады. Сол Чатуранга деген ойын кейінен аты өзгеріп кеткен шахмат болып жүр деп ескерді. Бірақ біз енді кітаптардан негізі үндістанда шыққан деп ойлаймыз, иә. Анау арнай бай мен кедей арасында ойнайды ғой бір ойынды. Сол кезде шахмат. Негізі қазіргі таңда осы парс елінде де осындай шахмат біздікі деген пікірлер туындап жатыр. Қымыз біздікі, сіздікі деген сияқты бұл жерде. Енді сондықтан шығар, шахматтың алғаш рет қай жерде пайда болғаны туралы кесіп пікір айту өте қиын. Ал дойбы туралы айтсақ, ол әлбетте шахматтан біраз уақыт бұрын пайда болған. Біздің заманымызға дейін 2000-ші жылдықта Египет жерінде бұл ойын кең тараған. Бүгінгі жүйеге түсіріп, ойын тәртібін 16-шы ғасырда испандық Антонио Торквемада ойластырған болатын. Бір қарағанда дойбы өте қарапайым ойын, бірақ оның да ұзаққа созылатын кездері бар. Мысалы, 1977 жылы америкалық Тинсли мен Олдбери деген ағылшын шахматшылары бір партияны 7 сағат 32 минут ойнаған екен. Екеуінің арасында өте қызық әрі тартысқа толы ойын өткен көрініп тұр. 7 сағат несі мәсі? Ал біз екеуіміз енді осы ойынымызды аяқтағанша, сіздер әріптесіміз Жанеркенің бильярд ойыны туралы дайындаған материалын көріңіздер. Бильярд ойынының пайдасын білесіз бе? Ол адамда қандай қасиеттер дамытады? Біз бүгін осы ойын туралы кеңінен ақпарат береміз. Бильярд үстелі шығамен қапталады. Жақтауларында шар түсетін қалталары бар. Және 6 ұяшығы болады. Ойын 3, 5, не 16 шармен ойналады. Нөмірленген шарларды ұяға кеңмен ұрып түсіреді. Бұл ойынның тарихына тоқталар болса, отаны Үндістан мен Қытай саналады. Ал Еуропада 16-шы ғасырда Ресейде бірінші Петр тұсында пайда болған. Біздің елде бильярд федерациясы 1992 жылы құрылған. Бильярдқа көңіл қойып қарасаң, ғажайып, терең, әсемде еліктіретін ойын екен түсінуге болады дейді бильярд ойнаушылар. Біздің отбасымызда бәрі бильярд ойнайды. Және де соған қарап, ойнауым қажет, жақсы ойнауым қажет. Сіздер өздеріңіз отбасыларыңызбен жарысасыздар ма? Иә, әрине. Әкем бізді үйреткен адам. Ол үйретеді, ол бізді әрқашан да жеңеді, және де тырысам оны жеңуге алады. Ағам ойнайды, бауырым ойнайды, бәріміз ойнап, білмейтін нәрселерді ол бізге көрсетіп, білетін нәрселерді мен оларға көрсетіп, сонымен ойнап жатырмыз. Мен 13 жастамын. 2 жыл бұрын қолыма кейді ұстаған кезде осы ойын менің ойыным екенін түсіндім. Алдағы уақытта республикалық турнирлерге қатысу менің мақсатым. Қазіргі таңда бильярдтың дамығаны сонша әлем бойынша түрлі чемпионаттар өткізіліп тұрады. 14 жасынан бері бильярдпен айналысып республикалық турнирлерге қатысып 2006 жылы Қазақстан чемпионатынан жүлделі орын иеленген, 2009 жылы Қазақстан чемпионаты атанған Әсет Тілеубаев бүгінде өзінің бильярд мектебін ашқан. Ол ойынның ең басты пайдасы мынада дейді. Полезен он, во-первых, он... Бильярд ең бастысы ұстамдылық, шыдамдылық қасиетіңізді шыңдайды. Баяу, ұзақ ойын болып көрінгенімен кардио жүйеге өте пайдалы. Бильярдты іс-қимылдағы шахмат деп те атайды, яғни ойлауды қажет етеді. Сондай-ақ, ойын кезінде соққылардың қуаты мен бағытын есептеп, геометриялық фигуралар, логикалық схемалар салу керек. Және қарсыласыңыздың соққылары мен әрекеттерін болжауға тура келеді. Бұл ретте интуицияны қосасыз. Бильярд ойынының американка, пирамида, тағы да басқа түрлері кең тараған. Сонымен бір партия ойында ойыншы шамамен 6-7 шақырым жол жүрген мембірдей жүріс жасайды. Бұл әсіресе кеңсе адамдарына жалпы аз қозғалатындарға өте пайдалы. Жұмыстан бос уақытында жиі келіп, бильярд ойнап тұратындардың бірі Салтанат Ағыбайқызы ойын туралы пікірімен бөлісті. Бильярдтың маған ұнайтын жері ол әдемі және тартымды, динамикалық ойын түрі. Бұл ойында саясат, ақыл керек. Өзіме ерекше ұнайды. Достарыммен жиі келіп тұрамын. Аталмыш ойын демалып, жан тыныштығын сақтауда жақсы көмектеседі. Ойын мен ойлағаннан әлдеқайда қиын болып шықты. Десек те шыдамсыз болсам да бірнеше рет тырысып шарларды ұяшыққа салуға тырыстым. Нәтижесінде сабырлықты да қажет ететінін түсіндім. Мың
1936 жылы мамыр айында Мәскеудегі қазақ өнері мен әдебиетінің алғашқы 10 күндігінде көрсетілген «Қыз Жібек» зор әсер қалдырғаны есімізде. Опера сахнада ұзақ жылдар қойылып келеді. Әнші әртістердің кәсіби деңгейі өсіп, орындаушылық қабілетінің шыңдалуына ықпал етті. Ұрпақтар сабақтастығына айналып, сахнада мыңнан аса қойылған «Қыз Жібек» әлі күнге дейін өз көрермендерін жоғалтқан емес. Оның айқын дәлел ретінде бізге Астана мюзикал мемлекеттік театрының артистері келіп отыр. Алдымен экранға зер салайық. Бүгін таңғы хабарға ерекше қонақтар келді. Олар Астана мюзикл театрының артистері Инабат Ризабекова, Оразалы Екілік және Армат Амандықұлы. 9 қараша күні аталмыш театрдың 3-ші маусымы басталады. Жаңа маусымның шымылдығын Евгений Брусиловский мен Хабит Мүсіреттің «Қыжыбек» этно-фольклорлық мюзиклі ашады. Біз білетін мөлдір махаббаттың символына айналған туындыны жаңаша нұсқада орындайтын әртістермен сұхбатымыз бағдарламада жалғасады. Инабат Ризабекова «Қыз Жібектің» рөлінде, Оразалы Игілік Төлегеннің рөлінде және Армат Амандықұлы Шегеннің рөлінде. Жақсы. Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Қайырлы таң дегіміз келеді. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет, жақсы. Таңыңыз неден басталды? Таңымыз таңертең тұрып, кофе ішуден басталды. Ұйқымызды ашып, себебі ерте кез. Енді 3-ші маусым деп жатырмыз ғой. Дайындықтарыңыз қалай жүріп жатыр? Дайындық бәрі жақсы, ойдағыдай бұйыртса бір 9 күні 3-ші маусымымызды ашамыз. Ойдағыдай жүріватыр, қарбалас, жұмыс. Қанша сағат шамамен? Күніне неше уақыт айтасыз? Жұмысымыз таңғы 10-нан басталады, содан кешке дейін, кешке арғай қалып, өзіміз әркім өзінің рөлімен жеке дайындық басталады. Шеге, Төлеген рөлдеріне арнайы кастингтер өтті ме, әлде бұл театрдың ішінде өзара шешілді ме? Театрдың ішінде кастинг болды. Театрдың ішіндегі, жалпы театрдың штаттағы әртістердің ішіндегі кастинг болды. Жақсы. Инабат, өзіңіз ше, бұл рөлге қалай таңдалдыңыз? Жалпы енді білеміз ғой, 1934 жылдан бері бұл рөлге кәдімгідей енді бір талас болды. Тарихтан есімізде. Актриса Мүсіреповтың жары Раиса апамыз «Қыз Жібек» рөлін сомдағысы келген, бірақ оған бұйырмаған деген сияқты ғой. Сізге қалай бұл рөл? Өзіңізді қалай, қандай әсерде болдыңыз, қалай қабылдадыңыз бұны? Балконға бір рет шығып келіп. Кастинг болды ма? Дедіңіз ба? Иә, театрымызда кастинг болды. Осы «Қыз Жібек» мюзиклінің режиссері Асхат ағамыз, Асхат Маямиров, кастинг жүргізді, бірнеше қыздарды таңдады. Осындай мүмкіндік бергеніне үлкен алғыс. Басында қобалжу болды, өте үлкен жауапкершілік болды. Қатты уайымдадым, көптеген ұйқысыз түндер болды. Уайыммен өткен қобалжып, осы рөлді ала алам ба екен, ағайдың үмітін ақтай алам ба екен деген сәттер болды. Бірақ барлығы жақсы болды деп айта алам. Біз енді естіп жатамыз ғой, Голливудтық актерлер белгілі бір рөлді алып жатса, мынанша салмақ тастапты, мынандай фитнестен шықпайды екен, арнайы дұрыс тағамдану ережесін қабылдапты, біреулермен сөйлеспей қояды екен, басқа елге барыпты деген сияқты. Сіздер де мысалы Төлегеннің рөлін, Шегеннің рөлін алған кезде, «Қыз Жібек» қандай қиындықтарға тап болдыңыздар? Бір өзгеріс жасадыңыздар ма? Осы жайды айта кетейін, маған дөп түстіңіз. Менің өмірімде вообще жалпы болған Төлеген рөлін алған кезде мен 11 килограмм салмақ тастадым. 11 килограмм? Қалай тастадым? Ол диета арқылы, сосын көп жүгіру арқылы, физикалық қозғалыстар арқылы. Иә, Оразалы бізден екі есе жұмыс істеді, күні түні жұмыстан шықпай жүгіріп. Мынау керемет үстеріңіздегі костюмдерді. Бір жерде біліп алайық енді, «Қыз Жібек» пен «Шеген» қалай болды? Иә, біліп алайық. Менде де ондай жағдай болды. Сіз қанша салмақ тастадыңыз? Режиссеріміз Асхат аға айтты. Негізі енді негізгі жақсысың, бірақ да сахнадан өте әдемірек, одан да тартымды көріну үшін 1-2 килограмм тастасаң жақсы болады деп еді. Мен 4-5 килограмм тастадым. Қобалжу болдым, барлығын қосқан. Шеге, сенде бәрі жақсы деді ма? Мен енді тастаймын деп тастаған жоқпын, бәрі уайымнан шығар кішкене. Ана уайымдап, рөлді ойлағаннан өзіміз ойламастан бір 2-3 килограмм кетті. Мынау костюмдарыңыз туралы айтып өтсеңіз. Кім тікті? Қандай? Кімнің туындысы? Өздеріңіздің көңілдеріңізден шыға ма? Бұл енді жалпы Қазақстан Республикасының министерліктің қолдауымен тігілген костюмдер.
дизайны бәрі арнай мамандардың қолынан өтіп. Арнай төлеген кетігілген бе? Әлде театрда жатқан, мысалы, кезігілген осындай. Бұл арнай тастармен, арнай төлегенге арнап, арнай тігілген костюмдер бәрі. Арнай қыз жібекке тігілген, арнай шегеге тігілген. Ертең наурызда көрмейсіздер, алаңда келеміз, көріп жатамыз ғой. Театрда көрген кейбір киноларда көрген наурызда алаңда көріп жатамыз. 11 килограмм салмақ тастағаннан кейін тігілген шығар енді, иә? Әйтпесе сізге басқаша болып тұрар еді. Енді бұдан басқа Астана мюзикл театр немен қуантпақ? Қыз жібектен бөлек тағы да қандай көрермендеріміз спектакльдерге, қойылымдарға бара алады? Армат жауап берсін. Жақын арада осы жазда бізде үлкен кастинг өтті. Мына француздардың Гиннестер кітабына кірген Нотр-Дам де Пари деген мюзикл бар. Соны франшизасын алып, рұқсатын алып, сол автор Рикардо Качанто деген композитордың өзі келіп, жазда бізге кастинг істеген болатын. Содан біздер үшеумізде кастингтен өттік. Бұйыртса осы желтоқсан айында үлкен премьер күтілуде. Қазақстанда. Желтоқсанның 10-нан 20-сы аралығында. Әзірге нақты уақыты белгіленген жоқ, бірақ үлкен жоба күтілуде, сонымен жұмыс істеудеміз біз. Қазақ тілінде болады, иә? Қазақ тіліне аударылды, иә. Қазақ тілінде. Кастинг, үлкен кастинг болды, сияқты. Үлкен кастинг болды, иә. Қазақстанның түкпір-түкпірінен келді. Мына көптеген әншілер елімізге танымал. Жұлдыздары, иә, бәрі қатысты. Бұл мюзикл деген 1998 жылы Францияда алғаш рет премьерасы болған. Әлемнің 9 елінде қойылған, бұйыртса бізге 10-шы ел болып қояйын деп жатырмыз. Осы мюзиклдан үзінді тамашалай аламыз ба біз? Қазір таңғы хабардың көрермендері тамашалай алады ма? Қыз жібек пен төлегеннен шығар, иә? Қыз жібектен үзінді тамашалай. Қыз жібек пен төлегеннен енді барлық Қазақстанға әйгілі, жалпы Еуропаға да әйгілі Гәккү әнін орындап берейін. Жақсы. Тамашалай. Қарсы алыңыздар. Жүрішім ойын бұрмай тірі жанға, талайдың қолын қағып ұсынғанда, қосылса арманлар манай, жайдың қоша. Мен сендегі арға жағынай, өзің қамдай. Гәккү, гәккү, гә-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 
Шай ішіп отырып, енді таңертең ән айту оңай емес, оны барлығы біледі. Гәккуді айтып отыр, тамаша. Мен енді бір сұрағым бар, жақында ғана әлемдік прокатқа шыққан ерекше Богемская рапсодия деген кино бар. Сол жерде Фредди Меркуридің рөлін ойнау үшін Малик Рами деген, мысалы, актер кез келген жерде сол Фредди болып жүрді деген екен. Мысалы, қонаққа барса да Фредди сияқты болып отырады, Фредди Меркьюри сияқты. Клубта жүрсе де Фредди Меркьюри болып жүрді жұмыста. Сіздер де мысалы осылай қалай бір жерде жүрсеңіздер де төлеген болып жүресіз бе, әлде қойылым дайындықтан кейін өзіңіз қайтадан өз өзіңізге келесіз бе, әлде төлеген қозыдан шыға ма жүресіз бе, мысалы Шегенің, Қыз Жібек дегендей? Сіздің айтып отырған сөзіңіздің жаны бар. Себебі ол жерде айтылып отырған нәрсе, адам рөлді алғаннан кейін рөлмен ауыру керек. Сол рөлмен өзінің қанына сіңіріп, төлегеннің мінез құлқы бойында қандай мінез құлқы төлегенге келеді, соның бәрін шығару керек. Іштегіні, өзінің табиғатындағы нәрсені сол рөлге беру керек. Табиғатындағы нәрсені шығару керек деп ойлаймын. Ал енді театрда негізінде күні-түні сол рөлмен ауыру деген, мен білмеймін, әркімнің өзінің методикасы бар, жүйесі бар рөлге дайындалатын. Бізде театрда рөлді ойнадық, шыққаннан кейін бол қарапайым адамбыз. Сіз шеге болып жүрмейсіз, мысалы туған жоқ, шеге болып олай
жүріп неткен жоқпыз, бірақ әр режиссер өзінің несін таңдағанда, образға әртістер таңдағанда осы адамнан бірдеңе көреді бойынан, көзінен, даусынан, сондықтан таңдайды табиғатына байланысты. Біздің Асхат ағайымыз айтатын еді, сендер түнгі таңғы үште де оятса да, сол арияны айтып беру керексіңдер деп. Сол арқашан формада жүріп кетірсеміз. Инабат, қыз жібек болып жүріп кетірсеміз. Қыздар айтып жүрген шығар, жұлдыз болып кеттін сен қыз жібекті алғанына. Инабат емессің, сен қыз жібексің деп. Басында жұлдызды шешті, ондай жоқ па? Жоқ, ондай болған жоқ. Жаңағы ұлдарын айтқанына келсем, барлығы... Сол баяғы инабаттың дейсіз көрі, сахнаға шыққан кезде қыз жібек. Рахмет енді қыздар жігіттер келіп біздің студиямызға. Осында өзіміздің замандастарымызды, құрдастарымызды көрген кезде көңілі қуанады. Өсіп жатса, әсіресе осындай образдарды қалың көрерменге көрсетіп, әлемдік деңгейдегі қойылымдарды алып, қалың көпшілікті қазақ көрермендерін таңғалдырып жатса, біз қуанамыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Келіп тұрыңыздар, жаңалықтарыңыз, тың жаңалықтарыңыз көп болсын. Рөлдеріңіз осындай ерекше басты рөлдер болып жүре берсін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Ал бізде кезек бала бұлдыр айдарында тамашалайық. Ана мен бала арасында ерекше сезім бар екендігі барлығына мәлім. Ал байлаулы көзбен балалар өз анасын таба ала ма екен? Көрейік. Басқасын қайдам, саған өмір сыйлаған адамды танымау мүмкін емес. Аналарымыз аман болсын. Қымбатты көрермен, таңғы сағат 8-ден 10 кетті. Ал біз бағдарламамыздың екінші жартысын бастадық. Амансыздар ма? Ассалаумағалейкум, ардақты әлеумет. Бүгінгі күн сәрсенбі, аптаның үшінші күні.
сіздерді таң атпай оятып, көтеріңкі көңіл күй сыйлаудан жалықпайтын таңғы хабар бағдарламасы. Арнамыз қосулы болсын. Біздің арнаға жаңадан қосылып жатқан көрермендерге қайырлы таң дейміз. Бүгін 7 қараша, дәл осы күні 1931 жылы Қарағанды облысында алғашқы радио хабары эфирге шықты. Қазір облыста ондаған радио торабы, 400 мың радио және 500 мыңнан астам теледидар нүктелері бар. 1945 жылы Алматыдағы Наталья Сац атындағы мемлекеттік академиялық жасөспірімдер театрының негізі қаланды. Наталья Сац 1918 жылы әлемдегі алғашқы балалар театрын құрған әйел. Ал осыдан 55 жыл бұрын Мәскеу жоғары оқу орындарында білім алып жатқан қазақ жастарының жас тұлпар мәдени ағарту ұйымы құрылды. Ұйымдастырушылары Мұрат Әуезов, Алтай Қадыржанов, Болатхан Тайжанов болды. Сонымен қатар 7 қарашада кеңес жазушысы прозашы Чапаев романының авторы Дмитрий Фурманов, атақты француз жазушысы Нобель сыйлығының лауреаты Альбер Камю дүниеге келген. Тарих беттерінде ойып тұрып орын алған оқиғалар легі осындай. Ендігі кезекте бүгінгі күн райымен таныс болайық. 7 қарашаға арналған ауа райы болжамы. Ақтауда күн ала бұлтты, күндіз 9, кешке 4 градус жылы. Ақтөбеде күн құбылмалы, күндіз 2 градус жылы, түнде 2 градус суық. Атырауда күн ала бұлтты, күндіз 5, кешке 1 градус жылы. Жезқазғанда қар жауады, күндіз 3 градус жылы, түнде 2 градус суық. Көкшетауда қар жауады, күндіз 0, түнде минус 2. Қарағандыда қар жауады, күндіз 0 градус, кешке 4 градусқа дейін салқындайды. Қостанайда күн ала бұлтты, күндіз 1 градус, кешке 2 градус 0-ден төмен. Қызылордада күн шуақты, күндіз 8 градус жылы, түнде 3 градусқа дейін күн суытады. Оралда күн ала бұлтты, күндіз 4, кешке 2 градус жылы. Өскеменде қар аралас, жаңбыр жауады, күндіз 1, түнде 2 градус 0-ден төмен. Павлодарда қар жауады, күндіз 1 градус жылы, түнде 1 градус суық. Петропавлда қар жауады, күндіз 0 градус, түнде минус 2. Семейде қар жауады, күндіз 1 градус жылы, түнде 2 градус 0-ден төмен. Талдықорғанда жаңбыр жауады, күндіз 6, түнде 1 градус 0-ден жоғары. Таразда нөсер күтіледі, күндіз 3 градус жылы, түнде 4 градус 0-ден жоғары. Өскеменде күн шуақты, күндіз 11 градус, түнде 4 градус жылы болады. Шымкентте жаңбыр жауады, күндіз 9, кешке 6 градус 0-ден жоғары. Алматыда жаңбыр жауады, күндіз 6, кешке 3 градус жылы болады. Астанада қар жауады, күндіз 0 градус, түнде 3 градус аяз. Қалжан, білесің бе, әлемдегі ең қымбат кофенің жарты келісі орта есеппен 150 мың теңге тұрады. Дәмі тіл үйретін ерекше сусын Индонезияның Ява, Суматра және Сулавеси аралдарында орналасқан плантацияларда өсіріледі. Мәссаған, кофе теңге ұқсайтын пальма цветтасы атты кішкентай аңның арқасында пайда болады. Ол ерекше жолмен өңделеді. Цветталар кофе ағашының жемістермен қоректенеді. Сөйтіп, кофе олардың ас қорту жолдарынан өтіп, дәретімен бірге қортылмаған күйде сыртқа шығады. Бір қызға айтайын ба, мен ондай кофені ішіп көрген. Солай ма? Оны әлемдік деңгейдегі мықты анау Том Круз, Джон Траволталар арнайы тапсырыс беріп ішеді екен, өте қымбат. Ал мен сен қайдан ішіп жүрсің? Сол Индонезияға жиі барғыш бір әріптесім бар, өнер азаматы. Сол жақтан алып келді, сол ерекше кофенің дәмін көрді. Кофен дәмін көріп, кәдімгі өзіміздің кофе сияқты, бірақ енді әсерін сол Джон Траволталардың сұрауы керек, күнде ішетін. Жалпы кофенің бұл сорты сатылымға өте аз мөлшерде түседі. Австралиялық Таунсвилл қаласындағы шағын кофеханада бұл кофенің бір пиаласы 50 австралиялық долларға сатылады. Бұл бүгінгі курспен 13400 теңгеге тең. 13400 теңге бір кофе ішесің кетесің. Ең қымбат кофенің қалай жасалатынын естігеннен ба, әлде бағасын естігеннен ба, әйтеуір ол кофені ішкің келмей қалатын сияқты ғой. Кезекті одан да жұлдызнама айдарына берейік. Сәрсенбі кімдер үшін сәтті болмақ? Бірге көрейік. 7 қарашаға арналған жұлдыз жорамал. Тоқты, бүгінгі күн қызықты жаңалықтармен өміріңіздің сәнін келтіреді. Белең алатын оқиғалар сіздің бастамаңыз арқылы өрбімек. Қолыңыздан келетін істі жетілдіріп, өміріңізге өзгеріс енгізуге ұмтылыңыз. Торпақ, күн барынша қызықты әрі сәтті өтпек. Сіз айналаңызда болып жатқан оқиғаларға шын көңілмен қызығушылық білдіріп, қоғамдық өмірде белсенді боласыз.
Егіздер, бүгін аңдамай сөйлеген ауырмай өлет демекші, өзіңіз тауып алған қиындықтармен күресуге тура келеді. Ішкі жан дүниеңіздің мықтылығының арқасында айналаңызда болған оқиғаларды жеңесіз. Шаян, құпия істер мен жеке өміріңізге қатысты шаруалар сіздің өміріңізде маңызды рөл атқармақ. Мазалап жүрген мәселелердің шешімін тауып, көңіліңіз орнына келу ықтимал. Арстан, сіздің аяқ астынан бастаған ісіңіз сәтті болады. Бүгін қарыздарыңызды таратып беріп, ұнамайтын адамдардан алыстағаныңыз жөн. Дизайнға назарыңызды көбірек аударғаныңыз абзал. Бекеш, бүгін күш-қуатыңыз төмендеп, миға келіп түскен ақпараттарды қорыта алмай қалуыңыз ықтимал. Барынша сабыр сақтап, айналаңыздағы адамдармен дұрыс қатынасуға тырысыңыз. Таразы, сізді бүгін романтикалық кештер күтуде. Осы уақытқа дейін жасаған еңбегіңіздің жемісін көріп, достар мен жақындарыңыздың арасында беделіңіз өсуі мүмкін. Жақындарыңыздың жүрегін ауыртып алудан сақтаныңыз. Саршаян, табиғатта болып жатқан құбылыстар сіздің денсаулығыңызға қатты әсер етуі мүмкін. Қарыздарыңыздан құтылып, керек емес заттарды лақтырып тастағаныңыз абзал. Мерген, бүгін әдемі кештер мен маңызды кездесулерге баруыңыз мүмкін. Болашаққа жоспар құрып, достарыңыздың ортасында демалуға қолайлы уақыт болмақ. Жақындарыңызбен ренжісіп, сөзге келуден сақ болыңыз. Тавешка, бүгін болашаққа деген жоспарларыңызды құрып, алға ұмтылуға қолайлы күн. Жаңа істі бастамас бұрын, ой елегінен өткізіп, ақылдасып шешіңіз. Суқиғыш, бүгін таңертең көңіл күйіңіз болмай ауыр өтеді. Көре алмайтын адамдар соны пайдаланып, аяңыздан шалуы мүмкін. Сақ болыңыз. Балықтар, ең бастысы өзіңізге деген сенім. Алдына мақсат қойған адамдар өз қызметінде, оқуында және жеке өмірінде биік белестерді бағындыруы мүмкін. Енді қосылған көрерменге қайырлы таң дейміз. Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар бағдарламасы. Біздің байланыс нөміріміз 70-10-10. Астана қаласының коды 71-72. Сонда я пікірлеріңізді, тілектеріңізді әлеуметтік желілерде қалдыра аласыздар. Алдағы сағатта біз сіз үшін пайдалы танымды әрі қызықты ақпараттармен бөлісеміз. Біздің студияға келген қонақтан сұхбат алмас бұрын экранға назар салайық. Айман Мұсақожаева, скрипканың патшайымы. Әлемнің Ресей, Америка, Жапония, Германия, Австрия елдерінде концерттер қойып, өз жетістіктерін халықаралық деңгейде көрсетіп жүрген Қазақстан Республикасының халық артисі. Скрипкашының репертуарында Бетховен, Бах, Гайден, Паганини, Брамс, Чайковский сияқты танымал композиторлардың шығармалары бар. Айман Қожабек қызы көптеген халықаралық конкурстардың лауреаты. Бүгінгі таңда Шабыт университетінің ректоры қызметін атқарып жүрген ол Шабыт фестивалін ұйымдастырушылардың бірі. Фестивальдің ерекшелігі мен өнер иесінің шығармашылығында қандай жаңалықтар барын сәлден соң бағдарламамыздан білесіздер. Мынау енді гүлшоқтар сізге мерейлі жасыңызбен. Бұдан да күшті гүлдер алып үйреніп қалғансыз ғой, біз енді кішкене қарапайымдылығымыз десеңіз бе? Рахмет. Мерейлі жасыңызбен енді. Көктем де өтіп кетсе де, қуаныштың ерте кеші жоқ деп ойлаймыз. Рауша, көмектесіп жіберсең. Және де әлем әртісі деген тамаша атағыңыз бар. Әлем әртісі оңай емес. Мен қателеспесем, бұл ЮНЕСКО-ның шешімімен берілген, иә? Иә, әлем әртісі. Кішкене техникалық ақаулар болып жатыр. Ол бұрыннан 1998 жылда штаб-квартира ЮНЕСКО-да Парижда Федерико Майор мені концертке шақырып, сол жерде концертте сонда үлкен атақ берген. Әлем әртісі деген. Бұл алып басшылығы енді жауапкершілігі жоғары шығар. Иә, жоғары. Біз өте көп сондай кішкентай балаларға концерт ойнап, бар жерде әлемде концерт беріп, сол ақшасын бәрін фондтарға, больницаларға көмек істеп, сондай концерт бергедік. Осындай атаққа ие болған тағы кімдер бар сізден бөлек? Әлем артисі ол Владимир Спиваков, тағы сондай үлкен дарынды артисі бар, тағы да басқалар мемлекетте
сондай артистер бар. Одан басқа да енді жаңа визиткадан көріп жатырмыз ғой, бірнеше атақтарыңыз бар. Қазақстан Республикасының еңбек ері, халық әртісі. Рахмет. Достық, отан ордендерінің иесісіз. Айта берсек енді өте көп. Мұның барлығы енді маңдай терімен келген дүние екені белгілі. Енді сіздің ісіңізге жасап отырған ісіңізге қарап отырып, осының барлығына қалай уақыт табады екен деген сұрақ туындайды ғой. Иә, таңғы кеңес болсын біздің көрермендерімізге. Бірінші бізді сол әке-шешеміз музыка мектепке бергеді, Байситов атындағы. Содан да біздің ұстаздарымыз бізді соған үйреткен. Білім алыңыз, алға жүріңіз, өнер салыңыз. Содан сол жылмен біз Москва консерваторияда оқып, кейін Қазақстанға оралып, мына камера музыка аспаптар оркестрін құрып, сол оркестрмен әлем бар жерге шығып, концерт беріп, үлкен белгілі залдарда, Карнеги Холл, тағы да Чайковский атындағы үлкен залдарында, тағы да басқа мемлекетте концерт беріп, сондай үлкен жылмен жүрдік. Енді естеріңізге сала кетейін, төрт ағайынды отбасыда, төртеуі де музыка әлеміне жақын. Мен сол музыкаға қалай келдіңіз деп сұрақты дайындап отырсам, жауап беріп қой, қалай келгенін, неден бастағанын. Енді сіз 98 жылдан бері ректорсыз. Иә, иә, 98. Керемет, және біз білеміз, ұлттық өнер университетінде. Университеттің танымал жұлдыз шәкірттері өте көп бола береді. Сіз қай шәкірттеріңізбен мақтанасыз? Ой, керемет, біздің Қазақ ұлттық университетте 20 жылдың ішінде көп деген белгілі таланты шәкірттеріміз. Оның ішінде біздің Қазақ ұлттық университетіміз үлкен үй, мәдениет үйі. Сол ішінде бірінші мен айтатыным біздің Астана операның қазір солистері, ол тағы да мына Айгуль Ниязова, Салтанат Ахметова, Зауле Жаркембаева, тағы да Сүндет Байгожин біздің керемет әншіміз бар. Мына 2-3 жылдың арасында қазір біздің Димаш Құдайберген шыққан. Сол Димаштың үлкен жолымен бірінші сол мына Қытай халқына танымалы болды қазір. Америка Құрама Штаты барып, сол жерде мен талант деген конкурсқа қатысып, қазірде 19 қарашада Лондон қаласында үлкен стадион О2 деген сол үлкен концерт дайындалып жатыр. Димаш деген шын мәнінде феномен. Біз дәл осы университеттің тәрбиеленушісі екен, ізденушісі екен жақсы білеміз. Және Димашпен сөйлескен кезде үнемі сізді мақтап жүреді. Сізді айтып, қай кезде болмасын қолда көрсеткен, сол кісінің арқасында осындай үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз дейді. Тамаша. Енді өнер адамына міндетті қойылатын сұрақ шығар. Өзіңіздің жеке шығармашылығыңызда қандай жаңалықтар болып жатыр? Ой, рахмет. Бізде жаңалық көп, күнден күнесен біз жұмыс істеп жатырмыз. Соның ішінде қазір Санкт-Петербургтан келдік. Сол халықаралық консерватория аптасында 2 концерт беріп едіміз. Шереметьев сарайында, тағы да Эрмитаж сарайында. Сол үлкен ректор, Санкт-Петербургның ректорымыз Алексей Васильев кездесіп, біз меморандум қоямыз. Енді соларды шақырып Астанаға концерт өткіземіз. Тағы да соның ішінде тағы да біздің скрипка ансамбліміз кішкентайлар қазір Карнеги Холлға барып концерт береді. Тағы да мына Вена қаласында үлкен концерт холлда концерт біздің камералық оркестр академия солистер белгілі лауреатпен, жастар лауреатпен концерт береді. Содан да концертіміз көп. Өзім де қазір Флоренцияға шығып сол филармоника оркестрімен концерт орындаймын. Сонда үлкен жоспарлар бар. Жаңалық көп ойдағыдай қарап отырсаңыз, ауыз толтырып айтатын дүниелер көп екен. Мынау Италия еліне сіңірген еңбегіңіз арнайы орденмен марапатталған екенсіз. Иә. Шынымен де құттықтаймыз. Бұл жерден бекер айтып отқан жоқпын, осы Италия мен Қазақстан арасында мәдени байланыс туралы айтып өтсеңіз. Иә, Италияның менің айтатыным, неге сол жаққа көп жиі шығамыз? Бірінші өзім Антонио Страдивари скрипкада ойнаймын, ол Италия Генуя қаласында істелген.
1732 жылда. Содан да сол Италияның композиторларынан көп, Вивальди, тағы да басқалар Италияның шығармашылығын ойнап, көп жиі сол жаққа шығып, сонда үлкен фестивальдарға қатысып, сол үлкен орденға марапатталдым. Соған да бірінші олардың президентіне рахметін айтып, сол енді Италияда біз жиі-жиі концерттің сезоны бір айда біздің студенттеріміз конкурсқа қатысады, тағы да мастер-класс өткіземіз, тағы да басқа елдеріне, Австрияда, Алманияда. Қазір біздің балаларымыз Дубайға шығып, сол Дубайда қазір конкурсқа қатысып жатыр. Жоспарымыз көп, солдың ішінде біздің 20 жылдық Қазақ ұлттық университеті толды. Солдың 20 жылдың ішінде біз қазір есеп концерті өткізіп, сол концертімізге біздің елбасымыз шақырып, жетістерімізге көрсетіп, өте риза болдық. Содан да қазіргі 20 жылдық Астанамыз толды. Соның 20 жылдық концертіне да қатысып, тағы да біздің өнерімізді әлемге көрсетіп, қазір сондай бағдарымен шығып жатырмыз. Сонымен қатар, қазір 21-ші халықаралық шабыт фестивалі өтуде. Сол туралы көбірек бір ақпаратпен бөлісе отырсаңыз. Иә, биыл жарнамасы өте мықты болып жатыр. Бағаның жерін естіп жатырмын. Шабыт, шабыт фестиваль. Керемет, қанша елден кімдер қатысып жатыр? Несімен ерекше биыл? Өз аузыңызға айтыңыз. Рахмет, 21-ші фестиваль мына 20 жылдық Астанаға орындап жатырмыз. Бірақ та фестивалімыз күннен-күнге күшін алып жатыр. Содан да мына жылда бізде бір жыл скрипка, фортепиано, вокал, кейінші жыл тағы да халық аспаптары, үшінші жыл мына үрмелері аспаптары, камералық аспаптарымыз. Содан да мына жылда бізде Қазақстандан, Қазақстан басқа мемлекеттен қатысушылар, 120 қатысушылар бар соның ішінде. Иә, бірақ ол классикалық номинация. Басқа номинациялар басқаша, сол жерде де көп қатысушылар келген. Содан да біздің фестивалімыз, шабыт фестивалімыз бұрыннан қазір күшке мініп, енді халықаралық конкурс болды. Содан да оның жүлдегерлері өте көп. Бірінші алқасы Алманиядан, Франциядан, Америка құрамасынан келіп, бәрі де таңғалады. Бірінші менің шақырғанымна Петр Петрович Шереметьев келген. Ол бұрыннан Рахманинов консерваториясының ректоры болып, Парижде сол консерватория құрылған. Кейін сол тағы да үлкен-үлкен Алманиядан дирижерлар, тағы да басқа музыканттар келіп, өздері айтады, қандай керемет Астанамыз, қандай керемет сіздің конкурсы, қандай керемет жастар, олардың қандай таланттары, дарынды да көрсетіп, таңғалып, айтады, сіздің мемлекетіңізде мәдениет қолданады екен. Сонда үлкен рахмет біздің президентімізге. Содан да біз айтамыз, бізден қазір тамына керемет залдарымыз бар, Астана операмыз бар, Қазақстан концерт холымыз бар, бәрі жерін көріп, олар таңғалады. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Алло, қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Алло, саламатсыз ба? Есіміңіз және қай өңірден хабарласып тұрсыз? Гүлжан, Шымкенттен. Жақсы. Сіз күн сауалына жауап бересіз бе, әлде біздің қонағымызға сұрағыңыз бар ма? Жақсы. Сонымен күн. Гутенбергтің. Жақсы, енді қонағымызға сұрағыңыз. Қонаққа сұрақ. Қазір көптеген тарихи кітаптар шығады. Қуан қайырекелерде. Соған байланысты бір кітапхана ашып алуға ма? Көп халық, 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 көп халық
Жақсы, жақсы. Рахмет. Қабыл алдық сұрағыңызды. Енді кішігірім осы жастарға қойып жатқан. Неше түрлі жастардың өзі сұрақтары әртүрлі болады, алуан болады. Осы қазір таңда енді сізді біз қоғам қайраткері, дәл осындай университеттің ректоры ретінде, жастардың басқасында жүрген азамат ретінде қояр сұрағымыз, биыл енді елбасы жастар жылы деп жариялады. Жалпы латын қарпіне өтуіміздің алғашқы кезеңінен де меңгердік, бағындырдық десек те болады. Осы латын қарпі және жастар жылына байланысты сіздің пікіріңіз қандай? Бірінші, мен өте ризамын, мына біздің президентіміз сол жылды жастар жылы атауымен айтқан. Сол жастар жылына біз жастарға өте көп қараймыз, өте көп бағдарламалар істейміз, жүргіземіз сол жұмысты. Бірақ та жастар қазір өзінің күшіне мініп, мына біздің 25 жылдың ішінде, тәуелсіздік ішінде, қазір жастардың жолы басқаша бөлек. Қазір де өмір өзгеріп кетті, содан да жастарға деген көмек керек, жастардың жолын тура қойып, сол жастарға қол салып, көмек салып. Біздің университетте көп жұмыс істейміз, солда жастарды әлемге шығарамыз, оларға жол көрсетіп, тағы да конкурсы өткізіп жатырмыз. Содан да біздің жастарымыз қазір өте көп творчества шығып, өздерінің өнерін көрсетіп жатыр. Сол қазір оларды әлемге танымалы, олардың қазір сол жас кезінде өзінің күшіне мініп, өздерінің жұмысын алып, содан да сол жастар бізге басқаша қараймыз, соларға, содан да қазір арнайы сол жылға жұмыс істейміз, бағдарламаны саламыз, содан да сол бағдарламаны орындаймыз. Енді сізге көп-көп рахмет айтамын, студиямызға келіп, әртүрлі сауалдарға жауап бердіңіз. Қазіргі жастар мәселесі бойынша да, жеке өзіңіз туралы да ақпараттар алдық. Шабыт фестивалі қашан аяқталады? Енді Шабыт 5-9 арасында қараша өткізіп жатырмыз. 9-ын аяқталады. Біздің көрермендеріңіз келіп қатыса ала ма, көрермен ретінде? Иә, болады. Қай жерге бару керек? Қазір бізде органный залда өткізіп жатырмыз, тағы да Шабыт ғимаратта өткізіп жатырмыз, тағы да конгресс холлда, бар жерде қазір Шабыт. Ал жабылуына қатыса ала ма біздің? Жабылуына қатыса аламыз, біз мына пирамида залында, бейбітшілік залында, содан жабылу, бәрін марапатталып, бәрін жабылады Шабыт фестиваліміз. Рахмет сізге келгеніңізге, шығармашылық табыс тілейміз. Фестиваль өте сәтті өтсін. Шәкірттеріңіз, университеттің атын, сіздердің үміттеріңізді ақтап жүре берсін. Рахмет, рахмет сіздерге. Рахмет, ал қазір бізде бейнематериалға кезек берейік, бірге тамашалайық. Ойдақтар үшін жартаңдау өзекті мәселеге айналған. Әлде қазіргі таңдағы жастардың талаптары тым жоғары ма? Жауабын сіздермен бірге зерттеп көрейік. Өмірлік серік таңдау оңай шаруа емес. Болашақ жар қандай болу керек? Шаңырақ құрарда не нәрсеге мән беру керек деп жастардан сұрап көрдік. Еркекті алдыға тартатын әйел болу керек деп ойлаймын. Сені алдыға тартса еркекті, болашақта басқа бір жоғары жерлерге отырғыза алса, алдыға тартып мықты жерлерге кіргізе алса, ол сол жетеді деп ойлаймын. Ең бірінші мені сыйласа, мені және өзім керек затымен қамтамасыз етіп отырса, ата-анам сыйлап, сол ұлттық байланысты. Ұлттық қаны қазақ болу керек. Көбісі қазір мысалы сырт бейнеге қарап, өз бір-біріне ғашық болады. Бірақ ол сырт бейне уақыт өте келе құртылады. Ол бәріне мәлім зат. Қазіргі жастардың пікірі осындай, бәрінің дерлік болашақ жұп таңдауда талап тілегі бір томдай болып шықты. Ал егерде таңдау еркі жастарға мынадай терминалдар арқылы жасайтын болса, қалай болар екен? Әрине, бұл әлеуметтік желіде қызыққа айналған ойын ғана. Бұл тақырыпта 26 жасар айылы Мәжит шаңырақ көтерерде ең бастысы сенімділік маңызды деп санайды. Қазір уақыттағы экономикалық жағдай деп ойлаймын. Өйткені себебі қазір уақытта ең бастысы бар ақшаға келіп тірелетін секілді. Өйткені көп жағдайда бізде жар таңдаған кезде басты мәселені мындай адалдық, жақсы көруді қоймайды да, бірінші мәселені
Ақшаны қояды, сол себептен де мүмкін жұмыс басы болып жүргенде сол себептен шығар. Қазір кезде ең басты білмеймін, атаның жағдайына қарау керек секілді меніңше. Шынымен де, әр нәрсені сылтау қылып жүрген сұр бойдақтардың саны көп емесе азайған емес. Ресми деректерге сүйенсек, 2017-2018 жылы шаңырақ көтеріп жатқан жастардың орта жасы 27-28 жас аралығында. Тіпті 30-40 жас шамасындағы азаматтардың отау құруы артып келеді. Ал белгілі әнші Ерке Есмахан бұл ретте жігіттер жөнінде өз ойын жасырмай айтты. Және де біздер қыздар нәзік қызға білмейміз, кішкене махаббатқа алданып, әдемі сөздерге алданып қаламыз. Сезбей қалуымыз мүмкін, бірақ бәрібір шындық бетіне шығады ғой. Адамның қандай да болмасын, бетінде маскасы болса, ол бір күн болмасын, бір күн шешіледі. Және де сол кезде ол адамға емес, өзіңе қиын болады. Қай кезде болмасын, болашақ жарға деген талап жоғары болғаны анық. Отбасын құрудағы басты міндет ол жар таңдаудан қателеспеу. Бақытты болу өз қолыңызда екенін естен шығармаңыз. Таңғы хабармен оянған көрермен, қайырлы таң, біз сіз үшін пайдалы, танымды әрі қызықты ақпараттармен бөлсеміз. Таң көңілді өтсін десеңіз, бізбен бірге болыңыздар. Сонымен бүгінгі күннің сауалы. Бүгінгі күннің сауалын тағы да бір рет қайталап өтейік. 15-ші ғасырда өмір сүрген неміс өнертапқышы Йоган Гутенберг не ойлап тапты? Жауабын білсеңіздер, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 70-10-10. Алматыда 90-ның бірінші жұлдызында Алматы аренада дәстүрге айналған жыл таңдауы 2018 ұлттық телевизиялық музыкалық жүлденің марапаттау рәсімі өтеді. Бүгінгі күн сауалына бірінші болып дұрыс жауап берген көрерменге аталған жүлденің рәсіміне 2 билет сыйлаймыз. Жыл таңдауы 2018 музыкалық байқаудың жеңімпаздарын таңдау үшін сіз де атсалсаласыз, қымбатты көрермен. Ол үшін hitparad.kz сайтына кіріп, hitparad.kz үздік әншіге дауыс бересіз. Үздіктердің үздігі атанған әншілер 2-ші желтоқсан күні Алматы аренада сіздер үшін ән шырқайды. Сондай-ақ концертті хабар арнасынан тамашалай аласыздар. Өткен аптада шоу-бизнестен хабар беретін Маралдың Марал медиа Айдардың тұсауы кесілген еді. Бүгін міне сол Айдардың кезегі де келді. Марал, қайырлы таң, қош келдің дейміз. Шоу-бизнесте қандай қызықты жаңалықтар болып жатыр? Сөз тізгіні өзіңде. Марал медиа. Ендеше бастайық, барлығымыз бірге таныс болайық. Армысыздар, араға күн салып, тағы да жұлдызды жаңалықтарды жеткізуге келіп қалған жайым бар. Теледидар арқылы немесе қалта телефондарыңызбен онлайн нұсқада жүздесіп тұрмыз. Еске сала кетейік, телефондарыңызды тіркеуден өткізбесеңіздер, қаңтардың бірінші жұлдызынан бастап байланыстан ажырап қаласыздар. Енді бұл заңға расымен де негізі ойланатында бір уақыт бермедіңіз. Бұл жаңалықтың өзімен бірінші етеміз, кеше бір сыбыс шыққан есетім, ол бір сондай қатты бір аса бір күрделі сондай бір маңызды деп ойлаған жоқ. Расымен де бірақ қарап отырсақ, ол үкімет тарапынан қылмыстықты болдырмау үшін, соның дүниенің қылмыстықтың алдын алу үшін жасалып отырған дүние шығар деп ойлаймын. Ал біреулер қорқатын болса одан, ол заңнан, онда ол адам бір кішігірім сондай бір қылмыскер деп айтсақ болады шығар. Негізінде өйткені расымен кім қорықпайды, соған бәрібір болады. Өзінің жүріс тұрысында, өзінің оңы мен солын ажырата білетін адам болатын болса, ол заңнан қорықпау керек деп ойлаймын. Нұржан ағынан жарылып, шынын айтып тұр ма, әлде деп ойланып тұрған сол еді. Әріптестер өтіп бара жатыр, ойламаған жерден әңгімемізге тұздық болды. Білсін барлығы, менде барлығы қағаз жүзінде де шүзінде де адамдарым бар, жұмыс жасап жатқан. Мен Аллаға шүкір өзімнің салық төлейтін жандардың қатарынанмын. Мен дәл осы әңгімеге келіп қалған кезде дәл түсіндер. Тек қана шындық айтып отқан кезде кәдімгідей дәл түсіндер де. Ал көпшілігіміз үлгі тұтар тұлға Сәкен Сері тіркеуден өту барлық тәртіпсіздіктің алдын алады дегенді алға тартты. Бұл тіркелуде болғаны дұрыс деп ойлаймыз. Барлық заңның аясында болса, біреу-біреуге артық сөз айтпаса, бақытты ғұмыр кешетін екте ешкімен ұрыспай. Енді былтыр жаңағы біліктілігін артыру мақсатында докторантураның стажировкасын мен былтыр Өзбекстанда өткізген болатын, биыл Әзербайжанда өткіздім.
енді екі жақтында халықтар сондай жұмсақ, бір-бірін ашуланып жүрген адам көрмейсің. Әлеуметтік желі арқылы біреу-біреу қарғап атқан, сілеп атқан, жамандап атқан, өсектеп жатқан ешкімді көрмейсің. Солар ойда қарап шырқын, айқанда үлгі алатын нелер көп деп қаласың. 90 жылдан тәуелсіздік алғаннан бастап, тіпті жастардың деп айтайын, басым көпшілігі 70-80% тіпті орысша білмейді. Әзербайжан тілін, ағылшын тілін ғана біледі. Өте риза болдым. Тіпті сабақтарында да Әзербайжан тілін білмейтін әзербайжандық жоқ. Ол Иран болсын, ол басқа ұлт өкілі болсын, ол орыс болсын. Сол арайда айтайын дегенім, солардың тәлімі, тәрбиесі, біз елбасымыздың меңзеп жүрген рухани жаңғыруына олар әлдеқашан өтіп кеткенде, сол енді елбасымыздың айтқан үлесінен шықсақ екен деп ойлаймын. Дәстүріміз, салтымызды, қазақ екенімізді айшықтап тұратын ана тіліміз, баба тіліміз білсе екен деген ниет. Біліктілігін арттыру мақсатында Әзербайжан елінде жүрген Сәкен Майғазиев тағы да бір тәрбиелік мәні бар қарапайым қағидаларға риза болыпты. Тіпті оларда тыйым салынған қыз бен жігіт көшеде құшақтасып жүруіне. Оларға тіпті былайша айтқанда ақылдарына сыймайды. Қалай қыз бен жігіт бір-бірімен құшақтасып жүреді? Жақсы көре ма? Үнемі айтып жүрмін ғой, әйеліңе де жақсы көрені құшақтап сүйе беру шарт емес. Сен өзің махаббатыңды өзің жүрегіңмен жеткізуің керек деген сияқты. Үйде айтылатын әңгімелерді үйде айту керек. Сол сияқты көшеде ондай нәрселер мүлдем керемет жолға қойылғанда мен риза болдым. Қалай риза болмайсың? Әрине, біз де бұл пікірге келісеміз. Сәкен Майғазиев тәрбиеге тәнті болып жүргенде Ринат Гайсиннің төбесі көкке жетті. Себебі оның «Жүрегімде Астана» композициясы Батырхан Шүкеновтың әндерінің ноталар жинағына еніпті. Айта кетейік, Батырхан Шүкеновтың ноталар жинағы қазақ тілінде шығарылған. Одан бөлек Ринат Гайсин Мейрамбек Беспаевпен бірлесіп атқарып жатқан жұмыстарына тоқталды. Мен Мейрамбекке жеке өзім тағы бір екінші-үшінші өлеңді жазып жатырмын бұның альбомына. Мейрамбекке арналған ән өзіне Серікзат досыммен бірге біздер екеуміз сол әнге кірістік. Енді сондай бір біріншіден өзімнің ойым сол Мейрамбекке бір сондай бір өзімнің әндерімен бір сондай бір жинақ қысқым келеді. Былтыр біздер Мейрамбекіміз бір жақсы бір ән жазып дуэтпен ана туралы анашым деген білетін боларсыз. Енді сол сондай бір жинаққа өзімнің сондай бір ойым бар. Иә, айтпақшы, бүгін эстрадамыздың королі Мейрамбек Беспаевтың туған күні. Оның ән қоржыны мөлдір мұңның мекені. Жастарға сынды сыбырлап айтатын, әндерді жүрекпен жүрекке жеткізіп айтатын керемет өнерімен ерекше. Ғасырдың құрдасы, шаттықтың сырласы болыңыз. Мейрамбек аға, біз сізді туған күніңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Тағы да сенші сұрағым келіп тұр ағайын. 19 қараша Ұлыбританияда ұлықты ұлдарыңыз Димаш Құдайберген жеке концертін өткізбек. Нағыз әлемдік шоу болады дейді. Бұл туралы Арыстанбек Мұхамедиұлы хабарлады. Аталмыш концерт Ұлыбританиядағы Қазақстанның мәдени күндері аясында өткізілмек. Бүгінше осы жұлдызды жаңалықтардың келесі санын жұма күні таңғы хабардан көріңіздер. Кездескенше. Таңғы хабарға келіп тұрыңыз. Тамаша, бәрекелді, мінекей Маралды көріп, шоу бизнес жаңалықтарына тәнті болдық. Тағы да күтеміз Марал Медиа Айдар. Көріп отырсың, меншіктеп алған өзінің Марал Медиа Айдарын біз де астына күтетін боламыз. Кезек тамаша бейнемаянда. Бірге көрейік. Бейбіт Күшқалиев. Сын сыйлығым, бұл екінші әуенім. Мүмкін саған онар, бәлкім мұнамас. Тұралмаса ешкім білеме қане. Білемін жан тулап, шапалақ дудулап. Қарсаса ен шулап, бақыт қой шіркін ай. Тұрбашы тартынбай, аяқтар бір тынбай. Билеген бос тұрмай, бақыт қой шіркін.
ой шіркін ай Жобашы тартынбай, аяқтар біртінбай Билеген бол сұрмай, бақыт қой шіркін ай Жарық жаңдан, кейелі жер Жұлдоздарым сүйген сүйген ел Жарықтаннан арман алдан көтіп алған Ғажап әлім сол Бұл да қиын жол Елге арнап салдың жалғап екінші әніңді бол Жарық жаңдан кейелі жер Жұлдоздарым сүйген сүйген ел Тыңдағанды жұбатайын, тым болмаса бір көрінші. Әлі айтыңға не себеп болды? Қандай елес көріп тұрсың? Айтып тастайыншы. Не үшін айтып тастайын деп отырсың? Таңғы елес көріп отырған жоқпын. Жай ғана осы әннің орындаушысын қазір студиямызға келіп отырған екенін айтқым келіп тұрады ғой. Жақсы, сонымен студияда енді біліп отырмын кім екенін толық өзің айтып өтсең. Студиямызда Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, әнші, актриса Айгүл Иманбаева және де деп қойықшы. Және актер Әли Жарасылы. А, жақсы. Қош келдіңіздер. Таңғы хабар, таңғы хабар деп отырмыз мұны. Қош келдіңіздер. Сізді көргенімізге қуаныштыңыз. Мен біліп отырмын көрермендерді. Бірден түсініп отырмын, қандай сұрақ қойғысы келіп отқанда біліп отырмын. Бұл кім? Неге таңатпай екеуіңіз келдіңіздер? Осыдан бастайықшы. Жоқ, таңатпастан актер Әли Жарасұлы деп. Әли Жарасұлы емес, бұл Әли Жарасұлы актер ғана емес. Бұл жігіт менің жігітім. Қалай кетті? Таң атпай осындай бізде таңғы сенсация хабарда. Таңғы сенсация болды. Таңғы сенсация емес, бұл енді әттең марал кетіп қалды. Жігітіңіз есімі Әли. Иә. Әли. Жақсы, еркеңде жігіттің аты Әли болған негізі десең. Маған қарап. Жақсы мінекей, керемет. Өте қуан, не айтарымды да білмей қалдым ғой. Қандай сұраңыздар? Құттықтаймыз. Құттықтаңыздар. Дәл 21 қараша күні гүл алып келіңіздер екеуімізге. Екен 21 қараша күні барлық шындықтың беті ашылады. Ол осы Астана қаласындағы экспо алаңында, көрме орталығында Номад Сити Холл жаңағы концерт залы бар. Сол жерде менің әйелім өтірікші деген спектакльде менің күйеуімді ойнайды. Ааа, жақсы. Енді түсінікті болды. Интрига сақтай беру керек еді негіз. Соны айтамын, солай жасау керек еді. Иә, Әли Жарасұлы биыл ғана осы Астана қаласындағы өнер университетін тәмамдап, қазіргі таңда Сайлау Қамиевтің шәкірті, менің группаласым өзі Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, ұстаз сол Сайлау Қамиевтің шәкірті биыл бітіріп, осы Астана қаласындағы жаңа ашылған комедия театрының белді актері және АИ театрының жас актері. Біз жаңағы америкалық әдемі комедиялық, менің әйелім өтірікші деген сол комедияда мен күйеуімді ойнайды. Бірақ өзінің жасы менің баламмен жасты, бір жас қана үлкен менің ұлымнан. А бірақ жұмысы сахнада өзінің жаста болса алғырлығы. Мен интриганы қайта оралсам, неге Әлиді таңдадыңыз бұл кастингте? Неге Әлиге түсті таңдау? Енді қараңыз, енді бойды қараңызшы, тұршы десін. Қараңызшы мынау не деген бой, метр отыр енді. Жоқ, тұр десеңіз тұра беремін бе? Метр 90 дейсің, өте талапты. Ән десе ән, сөз десе сөз, жүрек десе жүрек бар. Бізге керек сол ғой енді актерлерге. Жақсы, енді Айгүл ханым,
көріп отырмыз, өте қуаныштымыз, жаңалықтар өте көп екен, е? Театрда жаңалықтар айтып отырсыз. Енді шығармашылықта қандай жаңалықтар? Болашақта дуэт, ән жазасыздар ма, клип, бейне ойын? Мен өзі кейде бір дуэт жазған жігіттердің барлығы менен жұрт міндетті түрде сұрайды. Болмаса сол міндетті түрде дуэт жазған жігіттен сұрайды. Айгүл, мен ештеңе жоқ па? Қосып жіберемін. Иә, менің ана жас актерім бар, Аман Гумаров деген. Театрда сол Аман менен дуэт жазып, концертке бір міндетті түрде сұрайды солай. Менен сұрауға жүрек дауламайды көп адам, Аманның өзінен сұраса керек. Әли, Нұры Кезеттің қазіргі таңда екеуміз гүлі болып жатырмыз. Дайындал, одан да зорғысын естуге. Дайындал, дайындал. Дайындал жүрмін, дайындал жүрмін. Қазіргі парақшаларын жауып қой. Кейін саған жазысын оқыр. Болды, болды, болды. Жақсы, негізі Айгүл ханым осындай қазір эфирде әдемі керемет осындай көңіл күйді көтеріп отыр, ал қойылымға келген кезде, дайындық барысына келген кезде қатал шығар, әлде осындай жұмсақ па? Негізі өмір басқа, сахна басқа ғой, әрине сахнада кішкене қаттылау да болу керек, қатты жайылып кетуге де болмайды сахнада. Әрине Айгүл апайымыз сахнада қолдау көрсетеді маған, кәдімгідей қолдау көрсетеді. Алишка, мына жерін былай істеп көр, мына жерін былай істеп көр деп кәдімгідей маған былай жолды жолды көрсетіп көрсетіп жібереді. Сол үшін мен өте ризамын Айгүл апайыма. Апайыма деп интрига құртпасын, әдемі алып келе жатыр бағана, өкізіп барып дайындап отыр ғой. Жақсы, сіздер енді театрдан бөлек қазір концерттерден тағы да қандай үлкен сахналардан көре аламыз, және кинода қандай рөлдерді сомдап жатырсыз? Мына осы таңғы хабардың ең жаман жері уақыт аз, тез тез барлық ақпаратты беріп үлгеру керек. Енді басты жаңалығымыз осы Айгүл Иманбаеваның өзінің АИ театрының мынау тұсауын кескелі биыл тура 8 жыл болады екен. 8-ші маусымымызды Құдай қаласа 20-шы қараша Қоз көрпеш Баян сұлу спектакліменен ашамыз. Қоюшы режиссері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Сайлау Қамиев, 21-ші қараша менің әйелім Суайт спектаклін қоюшы режиссер Сайлау Қамиев, және 23-ші қараша тағы да осы менің әйелім Өтірікші спектаклін қайталап ойнаймыз. 25-ші қараша күні менің жеке есеп беру Мен ғашық өмір концертім дәл сол Намат Холл Сити залында, 26-шы қараша Қоз көрпеш Баян сұлу спектаклін тағы да қайталап көрермендер назарына ұсынатын боламыз. Енді бұл менің АИ театрында, яғни театр әлеміндегі жаңалығым, кино әлеміндегі жаңалығым. Осы күзде ғана біз түсірілімді біттік, аяқтап, ол Оралу сериалы, 10 сериялық комедия, сонда бір ауылдың қаққан қайыстай бір келіншегін ойнадым мен де. Барлық ауылдың жаңалығын өсегін теріп жүретін сондай бір әдемі қызықты рөл өзіме өте қатты ұнады. Партнерім Алмат Сақатов, белгілі актер, өте сондай бір әдемі тандем болды. Шайн продакшнның бастамасымен Күтік арнасына тапсырыспен түсірілген сериал. Енді кинодағы сол жаңалығым, көп кино режиссерлер маған даулай бермейді, өйткені қойшы, бұл қыздың графигі мүмкін емес, уақыты жоқ деп көп адам солай қашады. Негізі деп эфир арқылы айтады дейді ғой. Негізі мен кино өнердесе жарып салып барлығын сырып қойып кетуге дайынмын. Егер маған роль, образ, сценарий ұнап жатса, мен міндетті түрде шешіліп сүңгіп кететін ондай өзі мүмкіндігі бар. Шешіліп деген қалай кетті десе, хабарласқан көрермендеріміз бар екен. Қайырлы таң, сіз эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба? Әлде режиссер бар ма? Есіміңіз? Бүгінгі күн сауалына жауап берсем, бұл баспа қалығы деп ойлаймын. Және де Айгүл ханым, саламатсыз ба? Қош келдіңіз. Сізді телевизордан да, радиолардан да сұхбат береді дегенді естиміз де, күтіп отырамыз. Сағына сіздің осындай еңбекқорлығыңызға тәнтіміз, сізге алғысым шексіз. Және де сізге бір сұрақ қояйын деп едім, қазіргі жастарға деген көзқарасыңыз қалай? Есім Гүлмира болады, рахмет. Көріп отырсыз ғой, жастарға деген көзқарасын десеңші, соны айтайын деп жатқан тура. Иә, енді жалпы қоғам, жастар деп алатын болсақ, ол өте үлкен ауқымды тақырып. Бірақ қоғам, заман, жастар жалпы өзінің қоғамнан, заман, уақытынан қалмаған ғой. Бірақ соның барлығы бір дұрыс бағытқа бағыттаса әрине жақсы. Соның бір дәлелі міне алдыңызда отырған Әли ұлдарыңыз. Міне, жас десе жас, талант десе талант, ой, бой десе бой. Сондықтан жастарға соншалықты бір жастар былай, жастар олай дейтін нәрсе жоқ. Дегенмен жақсы өсіп келе жатқан жасқа міндетті түрде қолдау көрсету керек деп ойлаймын, қай салада болмасын. Жастар жаман деп айту қазіргі таңда келмейді ау. Енді оның барлығы тәрбиеге, отбасындағы дүниеге байланысты, оған қоғамды, ұлтты, мемлекетті кінәлаудың еш қажеті жоқ деп ойлаймын. Жақсы, Айгүл ханым, сахна сіздікі олай болса. Қонаққа дейін сұрағымыз келіп отыр сізден. Ерекше ән
Сіз күнде келе бермейсіз. Уақыт кеп қалды. Графигіңіз өте тығыз. Бауыржан Өскенбектің әні сөзін Ринат Зайтов жазған. Осы әнді бір Али саған арнаймын. Бірақтың қатысы жоғалдың секілді. Жарыстың дайын.